Армысыз ардақты ағайын, эфирде апталық шолу бағдарламасы. Өткен жеті күнде болған негізгі оқиғалар мен жаңалықтарды сараптап көрелік. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Теріскей өңірі өткен жылы майлы дақылдар себуден рекордтық көрсеткішке қол жеткізген. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үкіметтің кеңейтілген отырысында облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың еңбегін жоғары бағалады. Аудандар индустрияландыру картасына қатысуға құлықсыз. Қос бірдей басқарманың кеңейтілген алқа отырысында өңірге инвестиция тарту және туризмді дамыту міндеттері қойылды. Құрылыс саласындағы жеңішінен жалғасқан жемқорлық. Екі бірдей басшы бірінің соңынан бірі құрықталды. Ал қарамағындағылар қатаң сөгіс алып құтылып кеткен. Облыстық онкологиялық диспансерде жаңа сәулелік диагностика корпусы ашылды. Нысан заманауи құрылғылармен жабдықталған. Осы аптада елордада елбасының қатысуымен үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Онда еліміздің әлеуметтік-экономикалық даму барысы талқыланылды. Жиынды ашқан Нұрсұлтан Назарбаев 2018 жылдың қорытындысы бойынша экономикалық көрсеткіштердің жақсара түскенін атап өтті. Экономикалық өсім 4%-дан асты. Жалпы сауда саласында 7,6, көлік саласында 4,6 және өнеркәсіпте 4%-дан астам өсім бар. Негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 17,2%-ға артты, деді елбасы. Сонымен бірге президент экспорт құрамында қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімінің үлесін ұлғайтудың және тарифтердің, халық үшін әлеуметтік мәні бар тауарлардың бағасын бақылауда ұстаудың маңызы зор екенін атап өтті. Нұрсұлтан Назарбаев мал шаруашылығын дамыту және ішкі нарықты отандық тауар өндірушілер өндірген ауыл шаруашылығы өнімімен қамтамасыз ету мәселелеріне ерекше назар аударды. Негізі 2018 жылы агроөнеркәсіптік кешенде оң динамика байқалады. Былтыр отандық диқандар 23 миллион тонна астық жинаған. Қант қызылшасы, соя және зығыр алқаптарының көлемі де біршама артқан. Ал солтүстік Қазақстан облысында майлы дақылдар шамамен 1 миллион гектарға егіліпті. Бұл ел бойынша мұндай дақылдар себілген аумақтың 40%-ын құрайды. Нұрсұлтан Назарбаев бұның ел тарихында бұрын-соңды болмаған көрсеткіш екенін айтып, облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың еңбегін ерекше атап өтті. Ақсақалов понял, что это выгодно, чем только пшеницу выращивать. Солай ғой. Оның пайдасы көп екенін көрдің, ананы еге берген кезде. Мінекей бағасын жаңа көріп отырмыз қалай екен. И другим надо подумать. Бұдан бөлек елбасы өткен жылы нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша рекордтық көлем 12,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілгендігін айтты. Бұрын мұндай құрылыс қарқыны бізде болған емес, деген президент. 7-20-25 бағдарламасына 4,000-ға жуық қазақстандық қатысып, баспаналы болғандығын жеткізді. Президент импорттық тауарлар санын қысқартуды да тапсырды. Әсіресе өзіміз өндіретін ет, сүт өнімдерін көбейтіп, есесіне шетелден тауар тасымалдауды тыю қажет, деді. Жеңіл өнеркәсіпті де мықтап дамытатын кез келді, деген елбасы министрлер киіп жүрген костюмдерін тастап, отандық дизайнерлердің өнімдерін алуы тиістігін тілге тиек етті. Нұрсұлтан Назарбаев индустрияландыру бағдарламасын іске асыру және негізгі капиталға инвестиция тарту үдерісінің нәтижелеріне де тоқталды. Индустрияландырудың екінші 5 жылдығы аяқталып келеді. 1250 жоба іске асырылды. Бұл жобалар өнеркәсіпті дамыту ісінде маңызды рөл атқарды. Еліміздің үшінші жаңғыруы үшін негізгі капиталға тартылатын инвестиция көлемін жылына жалпы ішкі өнімге шаққанда 30%-дан астам деңгейге жеткізуіміз қажет. Соңғы жылдары бұл көрсеткіш 20%-дан төмен. Жалпы ішкі өнімге қатысты несиенің де үлесі аз – 25%. Мұнда нақты секторға салынатын инвестиция көлемінің аздығы туралы сөз болып отыр. Ұлттық банк белсенділік танытып, экономикалық өсімді қамтамасыз етуге атсалысуы керек, деді президент. Аталған саланың қорытындылары апта басында өңірде өткен кеңейтілген алқа отырысында да сөз болды. Айта кетсек, өткен жылғы теріскей кәсіпорындарының қол жеткізген көрсеткіштері жаман емес. Бірақ өсім барлық салаларда бірдей байқалмайды.
Айталық, химия, дайын металл өндіру ісі мен машина жасауда өндіріс көлемі төмендеген. Соңғы аталған көрсеткіштің ірі компаниялар, яғни ПЗТМ, Мұнаймаш және Зиксто зауыттарына қатысы бар. Аудандар бойынша ең жоғарғы нәтижеге тайыншалықтар қол жеткізсе, көш соңынан Мамлют ауданы мен Петропавл қаласы көрінген. Ғабит Мүсірепов ауданында болса, 2015 жылы бастау алған индустрияландыру картасының екінші 5 жылдығына бірде бір жоба енгізілмепті. Ал Есіл, Шалақын, Уәлиханов және Тимирязев аудандары бір ғана жобаны іске асырған. Во второй пятилетке госпрограммы индустриалды инновациялық даму бағдарламасының екінші 5 жылдығында өңірде 94 миллиард теңгенің 44 жобасы іске асырылады деп жоспарланған. Сөйтіп қосымша 2,5 мың жұмыс орны құрылмақ. 4 жыл ішінде 28 жоба жүзеге асырылып, 800-ден астам адам екі қолға бір күрекпен қамтылды. Құйылған инвестиция көлемі 17 миллиард теңгеден асады. Ал биыл 14,7 миллиард теңгенің 7 жобасын іске асыру көзделуде. Ол 500 жаңа жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Осы ретте айта кеткен жөн, барлық бірдей аудандар шетелдің қалталы азаматтарын тартуда белсенділік танытып отырған жоқ. Мұны Қазақинвест ұлттық компаниясының өкілдері де айтуда. Мемлекет қолдауы мығым болса да, өңірдегі 13 ауданның 5-еуінде инвестициялық жобалар жоқ. Олар Ақжар, Есіл, Тимирязев, Жамбыл және Мағжан Жұмабаев аудандары. Ал жалпы теріскей өңірі еліміз бойынша бизнесті жүргізудің жеңілдігі рейтингінде 5-ші орынға табан тіреген. Алдағы уақытта бұл позицияны жақсарту міндеті тұр. Бүгінде аймағымызда 29 мыңға жуық шағын және орта бизнес субъектісі жұмыс істеуде. Олар өткен жылы 376 миллиард теңгенің өнімін өндірген. 2018 жылы өңірге келген туристер саны 105 мыңды құраған. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 13,6%-ға жоғары. Жалпы алдағы уақытта бұл саланы дамытуға көп көңіл бөлінбек. Мемлекеттік бағдарламаның аясында республикалық маңыздағы 10 үздік жобаның қатарына Шалқар-Имантау курорттық аймағы да еніп отыр. Сөйтіп туристік нысанды дамыту үшін арнайы жоспар құрылған, ол 10 бағыт бойынша жүзеге асырылатын болады. Курорттық аймақты дамытуға 32,4 миллиард теңге қаржы бөлінбек. Оның 26 миллиард теңгеге жуығы республикалық, 1,5 миллиард теңгесі жергілікті бюджет есебінен, ал қалған 5 миллиард теңгесі жеке инвестиция болмақ. Сөйтіп алдағы уақытта Шалқар-Имантау курорттық аймағы адам танымастай өзгермек. Инфрақұрылымы жаңартылып, маңайы абаттандырылады. Жаңа қонақ үйлер мен демалыс базаларын салу көзделіп отыр. Мемлекет тарапынан Шалқар-Имантау курорттық аймағын дамытуға зор қолдау көрсетілуде. Қазір ол жерде жұмыс істеуге тіпті түрік бизнесмендері қызығушылық танытуда. Өңірде тағы санаторийлерді де дамытуға жет. Облыс орталығынан алыс емес жерде Менкесер көлі бар. Оның емдік қасиеті бар екені белгілі. Қараусыз қалса да қалыпқа келтіруге болады. Бүгіндері біздер осы жұмысты жүзеге асыратын инвесторларды іздестіріп жатырмыз. Жиынды қорытындылаған аймақ басшысының орынбасары Дәурен Жандарбек тиісті басқармаларға біраз тапсырма жүктеп, көрсеткіштерді жақсарту міндетін қойды. Әсіресе бағаны тұрақтандыру бойынша жұмыстар басты назарда болу керектігін ескертті. Және аудандық әкімдіктерге жол бойындағы қызмет көрсету орындарын қалыпқа келтіруді жүктеді. Өткен жылы атқарылған шаруаны жарыса қорытындылауға кірісіп кеткен ведомстволар осы аптада көп болды. Олардың қатарында әлеуметтік салалар да бар. Айталық, 2018 жылы тындырылған істерін айтқан облыстық мәдениет, архивтер және құжаттамалар басқармасының басшысы Ермек Рахимов жыл сайын салаға бөлінетін қаржы көлемінің артып отыратындығын жеткізді. Өткен жылы ол 3,5, ал биыл 6,2 миллиард теңгені құраған. Соның 2,9 миллиард теңгесі Петропавлдың жас өркен ауданындағы Қазақ театрының құрылысына бағытталып отыр. Ал жалпы бүгіндері теріскейде 600-ге жуық мәдениет нысаны жұмыс істейді. Мекемелерде 2650 адам еңбек етеді екен. Жалпы басқарманың 2019 жылға қойған жоспарлары да ауқымды. Биыл Есіл, Мамлют және Тайынша аудандарының мәдениет үйлерінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Ал облыс орталығындағы театрларымыздың репертуары 22 қойылыммен жаңартылмақ. Тағы өңірде мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған шағын сахна ұйымдастыру жоспары да бар. Өткен жылы өңіріміздің шығармашылық ұжымдары 21 мыңға жуық іс-шара өткізіпті. Ал архив қызметкерлері 15 мыңнан астам құжатты қалыпқа келтірген. Аймақта 320 кітапхана бар екен. Солардың 123-ші ғана компьютермен жабдықталған. Ал 52%-на интернет қосылмапты. Мұнымен саладағы проблемалар біткен жоқ.
Біздің орталықта халықтық деген атағы бар үш ансамбль жұмыс істейді. Олар өңірде өткізілетін барлық іс-шараларға белсене қатысады. Бір өкініштісі, орталығымыздың өз ғимараты жоқ, сондықтан ұжымдар жалға алынған сахналарда дайындалып жүр. Соңғы кездері қаржы да аз бағытталатын болды. Бұл ұжымдардың түрлі байқауларға баруын шектеп отыр. Тағы аудандарда кадр жетіспеушілігі байқалады. Саладағы олқылықтарды жиынға қатысқан облыс әкімінің орынбасары Мадияр Қожахмет те айтып өтті. Және оларды түзету қажеттігін ескертті. Өткен жылы облыс әкімінің тапсырмасы бойынша өңірдегі музейлерге тегін кіру мүмкіндігі туды. Сол себепті бұл іс аудандар мен мектептерде де жалғасуы тиіс. Оқу ошақтарындағы музейлік экспонаттарды бөлмелерден кеңірек жерге шығару керек. Сонда ғана балалардың тарихқа деген қызығушылығы туады. Тағы әр аудан орталығында өлкетану музейін ашу қажет. Тағы Мадияр Қожахмет өзіміздің сахна жұлдыздарын тәрбиелеп өсіретін кез келді деді. Өңіріміздің өнерлі жастарын байқауларға қатысуға ынталандырып, көмек көрсету қажеттігін айтты. Ал апта басында өткен білім саласы қызметкерлерінің алқа отырысында цифрландыру ісін дамыту, білім беру сапасын арттыру мәселелері жүктелді. Жиында саладағы өзекті мәселелерді шешу жолдары да айтылды. Мәселен, өңірлерде цифрландыру саясатын жүргізу үшін заманауи нысандар салу, іске өзгерістерді енгізу бағытында ата-аналармен түсіністік орнату жайы қаузалды. Тағы жұмысқа білікті мамандарды тарту қажеттігі де көтерілді. Халықаралық деңгейде дәрежеде жұмыс істейтін педагогтардың санын көбейтуіміз керек. Сол үшін осы болашақ бағдарламасымен оқыған Назарбаев университетін бітірген педагогтарды көптеп білім саласына тартуымыз керек. Олар үшін осы білім саласын престижге айналдыруымыз керек. Сол кезде білім саласының орта сапасы көтерілетін болады. Неге? Себебі кез келген әлемнің елдің дамуы ол сол елдің ұстаздардың біліктілігімен теңдесек болады. Бұдан бөлек шара аясында тағы 4 секциялық отырыс өтті. Онда отандық білім беру жүйесін жаңғыртудағы өзекті сұрақтар, техникалық және кәсіптік оқуда модернизациялау сынды тақырыптар талқыланды. Кеңейтілген алқа отырысының екінші кезеңі пленарлық жиынға ұласты. Мұнда мамандар білім беру сапасын арттыру жайында сөз қозғады. Бұл ретте балабақшалардағы тәрбие беру жұмысы жаңғыртуды талап етеді. Себебі бүлдіршін мектеп табалдырығын аттаған сәттен бастап жаңартылған білім беру жүйесіне дайын болуы тиіс. Сондықтан балалардың бірінші сыныпқа дейінгі дайындығына көп көңіл бөлінетін болады. Әсіресе ұл-қыздардың сандық технологияларды меңгеріп, жан-жақты даму мүмкіндігіне зор назар аударылмақ. Бүгінгі таңда балалардың сапалы білім алып, білікті маман атануы бірінші кезекке қойылуда. Бұл ретте облысымызда жақын арада жеке меншік мектептерді ашуды жоспарлап отырмыз. Тәжірибе көрсеткендей, мұндай білім ошақтары оқушылардың тек бағдарлама бойынша ғана емес, халықаралық талапқа сай білім алуына мүмкіндік береді. Ата-аналар қауымынан да сұраныс бар. Осы жұмысты алға қоймақ ниеттеміз. Айта кету қажет, қазір жеке меншік мектептерді қаржыландыру жүйесіне өзгеріс енгізілген. Бүгінде оларға бөлінетін қаражат оқушы санына байланысты есептелінеді. Бұл өз кезегінде балаларға жасалатын жағдайды арттыруға жол ашады. Мұндай жаңашылдық келесі жылдан бастап барлық орта мектептерде де енгізілмек. 2018 жылдың қорытындысын сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросының облыстық департаменті де жария етті. Өткен жылы мамандар 75 заңбұзушылықтың бетін ашқан. Бұл былтырғымен салыстырғанда 2 есеге көп. Оның 25-і паралу болса, 16-сы алаяқтық. Қызметін асыра пайдалану фактілері де кездескен. Ондай 13 жағдай тіркеліпті. 35 лауазымды тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Ал бармақ басты көз қыстылыққа ең көп жол бергендер тізімінде ауыл шаруашылығы, жер қатынастары, білім, энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және құрылыс басқармалары бар. Мынау соңғы жылдары өңірде бармақ басты көз қыстылыққа жол беріп құрықталған мемлекеттік қызметкерлердің тізімі. Барлығы бірдей болмаса да негізгілері. Соның екеуі өздеріңіз көріп отырғандай бірінің артынан бірі ұсталғандар. Валерий Затай мен Мұрат Абылаев. Абылаев также попался на взятки. Мұрат Абылаев қылмыстық схема құрып жүйелі түрде пара алып келген. Екі шенеунік аузын майлағандарға емтиханнан сүрінбей өтіп, техникалық құжаттарды алуға жағдай жасаған. Бір қызығы сынақ тапсыратын кабинеттер ешбір бейне бақылау камераларымен жабдықталмай, емтихан тапсыруы тиіс адамдардың орнына өзге біреулер келіп отырған. Құжаттар мүлдем тексерілмейді екен. Оның заңсыз қызметі тіпті өзге өңірлерде де сұранысқа ие болыпты. Осылай абыройын айрандай төккен мемлекеттік қызметші 8 жылға бас бостандығынан айырылған.
Қазақстан Республикасы Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы облыстық департаментінің басшысы Асхат Жұмағалиді Мұрат Абылаевтың қарамағында жұмыс істеп, оған көмек көрсеткен тағы екі адамның қатаң жазадан сытылып кеткені мазалайды. Өтебаев давал рекомендации. Өтебаев заңсыз аттестация алуға болатынын ұсынған. Тағы қызметтік әлеуетін пайдаланып, құрылыс алаңдарының бірінен өзіне қажетті кірпіштерді сұратып алған. Ал Шамилев болса, аттестацияға жалған тұлғаларды кіргіздіріп, емтихан тапсырмаған адамдардың дерегін базаға енгізіп отырған. Және қызметкердің еңбек өтілін көбейтіп көрсеткен. Осындай адам жауапкершіліктен қалай құтылып кеткен? Менің соған таңым бар. Олар әлі күнге дейін мемлекеттік қызметте қалай жұмыс істеп жүр? Тіпті Шамилев басшылық лауазымда еңбек етеді. Сот процестеріне әкімдік аппаратынан адамдар қатысты. Неліктен шара қолданылмаған? Шара қолданылыпты. Облыстық мемлекеттік сәулет, құрылыс, бақылау және лицензиялау басқармасы басшысының міндетін атқарушы Ерлан Кенжебулатовтың айтуынша, олардың екеуіне де қатаң сөгіс жарияланған. Ал аттестация өткізетін бөлмелер барлық талаптарға сай етіп жабдықталыпты. В кабинете аттестации эксперта была установлена веб-камера в целях фиксации. Сарапшылар аттестациядан өтетін кабинетте веб-камера орнатылды. Ол барлық емтиханның өту барысын түсіреді. Бүгіндері сынақты тапсырушының суреті мен тест нәтижесі көрсетіледі. Тағы біз сотқа шағым жолдап, бұрын заңсыз берілген аттестаттарды қайтарып алмақпыз. Бірақ мұндай жауапқа Асхат Жұмағалидің көңілі толмады. Заңды белшесінен басқан мемлекеттік қызметшілерге қатаң сөгіс жариялау ойға қонымсыз деген ол жазаны қайта қарастыруды сұрады. Бұл адамдарды неліктен сонша қорғаштап отырғандарыңызды түсінбеймін. Бірі өз қажеттілігі үшін құрылыс материалдарын мердігер компаниядан талап етіп, қызметтік әлеуетін асыра пайдаланған. Екіншісі болса, Абылаевқа көмек көрсеткен. Қатаң сөгіс деген не ол? Әлі сол жерде еңбек етіп жүр. Мен олардың қылмыстық жауапкершілікке тартылмағанына таңданамын. Оларға бұдан да қатаң шара қолдану керек деп есептеймін. Сіз жаңа басшы ретінде осыны ойластырыңыз. Егер құқықтық түрде кеңес керек болса, біздің департаментке жүгінуге болады. Мемлекеттік қызметте алаңсыз тайраңдап жүрген бұл екеуге қатысты облыс әкімдігі де тексеруді қайтадан жүргізбек. Ол туралы жиынды қорытындылаған өңір жетекшісінің бірінші орынбасары Айдарбек Сапаров мәлімдеді. Руководителям государственных органов Акимова района и города Петропавловска поручаю. Мемлекеттік мекеме басшылары аудан және қала әкімдеріне сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында кешенді шараларды қолдануды тапсырамын. Елбасы бармақ басты көзқыстылыққа жол берген қызметкердің басшысы жауапкершілікке тартылуы тиіс деген болатын. Тіпті қызметтен босатылуы мүмкін. Ай сайын қарамағындағы барлық қызметкерлер арасында сыбайлас жемқорлықпен күрес жүргізу бағытында түсіндіру жұмыстарын өткізу қажет. Аймақ жетекшісінің осы салаға жауап беретін орынбасары Антон Федяев пен әкім аппаратының басшысы Қанат Сәрсенбаев аталған екі азаматқа қатысты қызметтік тексеріс жүргізуді тапсырамын. Тексеріске сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ұлттық бюросы облыстық департаментінің мамандарын тарту жүктелді. Егер жаңағы фактілер расталса, онда облыстық мемлекеттік сәулет, құрылыс, бақылау және лицензиялау басқармасының аталған қызметкерлерін жауапкершілікке тарту қажет деді. Тіпті оларды лауазымнан босату керек. Апта соңында қала әкімі де осы жылға өзінің соңғы есеп беру кездесуін өткізді. Облыстық балалар мен жасөспірімдер шығармашылығы орталығында өткен жиынға өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов қатысып, шаһар басшысына бірқатар тапсырмалар жүктеді. Ал есептік кездесуге келген тұрғындар Марат Тасмағанбетовке аула ішілік жолдарға асфальт төсеу, қоғамдық көліктер мен қоқыс жәшіктерінің жағдайын ретке келтіру сынды сауалдарын жолдады. Есептік кездесу әдеттегі сценарий бойынша өрбіді. Алдымен қала әкімі Марат Тасмағанбетов ортаға шығып, былтырғы атқарылған істі қысқаша тұрғындарға жеткізді. Бұл баяндама халыққа жақсы таныс. Себебі басшының сөзін теріскейліктер алдағы жиындарда естіді, жергілікті бұқаралық ақпарат құралдарынан оқып көрді. Сондықтан болар көп бөгелмей орнына жайғасты. Кейін өткен кездесулерде петропавлдықтардан жазбаша түскен бірсыпыра сауалдарға жауап берді. Ой қалашағын ауданындағы Павлов көшесіне су ағады. Қарлар орнатылды, бірақ олар тазаланбайды. Біз өз күшімізбен су жолын күл-қоқыстан арылтқанымызбен жолдағы құбырлар істі толық жүргізуге кедергі келтіріп тұр. Осы мәселені шешуде көмектессеңіздер екен деп бір тұрғын өтініш жолдаған екен. Негізі бұл проблеманы жақсы білеміз, сондықтан көктем келісімен жұмысқа жауапты компания өкілдері сіздерге міндетті түрде барады. Тағы қала әкіміне аулаға балалар алаңқайын орнату, үй маңын асфальттау,
Шірген ағаштарды кесу, жолға тас төсеу, автобус бағытын өзгерту сынды сұрақтар жолданыпты. Марат Тасмағанбетов алдыңғы мәселелер облыстық бюджеттен бөлінетін қаржыға байланысты біртіндеп шешіледі деді. Ал шаһар ішіндегі қоғамдық көліктердің қатынаулары келесі ведомствоаралық кеңесте қаралатындығын жеткізді. Кейін кезек кездесуге келген жерлестерге берілді. Мұндағы ағайынның да айтары көп. Мәселен, Абай көшесі 67 мекенжайында тұратын Светлана Шабанова әкімге бір емес бірнеше сұрақ қойды. Оның ішіндегі ең өзекті ыстық суға қатысты болды. После окончания отопительного сезона жылыту маусымы аяқталады ма, бірден ыстық су сөндіріледі. Кейін кезекті маусым жеткенше жылы сусыз отырамыз. Мұндай жағдайдың қайталанғанына міне 3 жылдың жүзі болды. Осы мәселенің шешілгенін қалаймыз. Бұл сұраққа Петропавл жылу желілері серіктестігінің директоры Андрей Калиничев жауап берді. Чтобы 3 месяца не было горячей воды. Үш ай бойы ыстық сусыз отыр дегенді бірінші рет естіп тұрмын. Бұл жағдайдың алдын аламы және жиналғандардың барлығын айтайын. Алдағы уақытта қалада қандай жөндеу жұмыстары болса да, екі аптаның ішінде үйлерге ыстық су беріледі. Есепті кездесуде жарыққа қатысты сұрақ та жолданды. Ол сауалды Амангелді көшесінде тұратын Күлмән Мұстафина есімді нәзік жанды қойды. Амангелді көшесі Измайлова Челюскинаның қиылысқан жерінде тұрамыз. Сол жерде міне 20 жылдан бері свет жоқ. Мен осы 5 жылдың ішінде бармаған жерім жоқ. Балалар оқуға барады, иттері көп. Скорый келгенде біз алдынан фонарикпен шығамыз. Жерлесіміздің мәселесі жерде қалмайтын сыңайлы. Шаһар басшысы Марат Тасмағанбетов мекенжайды нақтылап сұрап, көмек көрсетіледі дегенде жақсы деп жауап қайырды. Ал Халида Сюжукаеваның базынасы ескірген шатырға қатысты. Азаматша Шықалов көшесіндегі 65-ші үйде тұрады екен. Осы үйдің төбесі тозыпты. Салдарынан пәтерге су кетіп жатқан көрінеді. Өткен жылы үш үйдің шатырын жаңарттық. Осы мәселе бойынша өтініш көп түсіп жатыр. Биыл ғимараттың төбесін ауыстыруға шамамен 150 миллион теңге бөлінуі керек. Бірақ ол ақша 4 нысанның шатырын жөндеуге кетеді. Сол себепті күтуге тура келеді. Ал Светлана Голуб орнатылып, бірақ жұмыс істемей тұрған камераларға байланысты ойын айтты. Азаматшаның сөзінше, былтыр Рижская 22 мекенжайына бейне бақылау құралдары қойылыпты. Бірақ олар іске қосылмаған. Бұл маңда ұрлық, шабуыл жасау, төбелес фактілері жиі орын алады екен. Кейбір жағдайларда тәртіп бұзғандар табылмапты да. Жерлесіміздің сауалы ескеріліп, жақын арада камералар қосылатын болып шешілді. Тағы жиында ортаға шыққан бұрынғы автобус жүргізушісі Константин Темичев жолаушылар тасымалындағы проблемаларды жайып салды. Қазіргі автобустардың жағдайы нашар, жүргізушілер жалған жол сапар парағымен жұмысқа шығады. Әрі барлық жақсы деген маршруттарды мемлекеттік органдар қалалық әкімдік бөліп алған. Осыларға қыруар қаржы кетіп жатыр. Жүргізушілерге ешқандай жағдай жасалмаған, көлік жөндейтін шеберлер болмағандықтан автобустарды өздеріне жөндеуге тура келеді. Сауалды естіген Марат Тасмағанбетов жақында жолаушылар тасымалы бойынша жиын өтетіндігін айтып, соған осы мәселемен келуді шақырды. Бұл жағдайды өңір жетекшісі Құмар Ақсақалов та бақылауына алатындығын айтты. Кейін аймақ басшысы кездесуді қорытындылап, үстіміздегі жылға арналған жоспармен бөлісті. Мы выделили рекордную сумму на ремонт дворов. Былтыр аулаларды абаттандыру жұмыстарына рекордтық 600 миллион теңге бөлдік. Қыруар қаржыға біраз шаруа атқарылды, бірақ барлығы имандары қамтылмады. Биыл енді осы іске тағы 500 миллион теңге беріледі. Балаларға арналған 50 ойын және 10 футбол алаңын орнатамыз. Береке ықшам ауданындағы көшелерді кеңейтуге қаражат бөлінеді. Қалада ескі үйлер мен дүңгіршектерді сүру жұмыстары жалғасады. Ол жерлерде жаңадан баспана салынады. Оның бәрі халықтың игілігі үшін жасалып жатыр. Көгалдандыру жұмыстарына қарқын қосамыз. Наурыз айында ескірген ағаштарды кесіп, орнына сәуірде жаңадан көшет егіледі. Жалпы шаһар әкімінің қорытынды есептік кездесуі 2,5 сағаттан аса уақытқа созылды. Жиында сұрақтарын қойып үлгермеген тұрғындар шара соңында облыс және қала басшыларымен жеке кездесіп, толғандырған базыналарын жеткізе алды. Апта соңында өңірде кадрлық ауыс түйіс орын алды. Есіл ауданының әкімі болған Мұратбек Әбішевтің орнына Тимирязев ауданының әкімі Ербол Сағдиев келді. Ал 2013 жылдан бері есілдіктерге басшылық еткен Әбішев енді Жамбыл ауданының әкімі болып еңбек етпек. Жаңадан тағайындалған атқамінерлерге бірқатар тапсырмалар жүктеліп, міндеттер қойылды. Дәстүрге сай алдымен жергілікті мәслихат сессиясы өтіп, Есіл ауданы әкімі лауазымына Құмар Ақсақалов Ербол Сағдиевті ұсынды. Ол осы өлкенің тумасы екен. Ербол Сағдиевтің кандидатурасын депутаттар бірауыздан қолдады. Себебі сонау 2003 жылдан бері әкімдік қызметте жүрген бұл азаматтың тәжірибесі мол. Шешім қабылданған соң жаңа басшы аудан активіне таныстырылды. Ал бұған дейін осы лауазымда 6 жыл бойы тер төккен Мұратбек Әбішев енді Жамбыл ауданына жетекшілік етеді. Мұратбек Жапасовичке алғысымызды айтайық.
Біраз еңбек жасады, енді әкімнің бір мерзімі болады. Мерзім болады. Оны жақсы түсінесіңдер, білесіңдер, сондықтан басқа жұмысқа ауысатын болды. Жиында ауданның өткен жылдағы даму көрсеткіштерін бағамдаған Құмар Ақсақалов бірнеше кемшіліктерді атап өтті. Біріншіден, мұндағы орташа жалақы көлемі облыстық деңгейден біршама төмен, ал әлеуметтік маңызды азық-түлік тауарлардың бағасы ауданда тым жоғары. Мәселе реттеуді талап етеді. Ауыл шаруашылығында да шешілмеген түйткілдер баршылық. Ауданда бірде-бір сүт тауарлық ферма жоқ, ал өндіріс саласында жалғыз Әулие Голд Майнинг кәсіпорны ғана жұмыс істейді. Сондықтан жаңа әкімге инвесторларды тарту жүктелді. Ал мыңдаған гектар құнарлы егістік жерлерін дұрыс пайдаланбайтын шаруашылықтардан алқаптарды қайтарып алу керек деген міндет қойылды. Есть у нас хозяйство, которое тянут вниз. Бізде аудан, одан қалды облыстағы ауыл шаруашылығы саласының дамуын тежеп тұрған шаруашылықтары бар. Мысалы, өткен орақ науқанында Есіл ауданы бойынша Ключевой және Герме серіктестіктерінде гектар өнімділігі небәрі 11 центнерді құраған. Ербол Болатұлына және аудан активіне жағдайды түзетуді жүктеймін. Мұндай қожалықтардан жерді тартып алып, жұмысын тоқтатуға жет. Себебі Есіл ауданының жерлері бай әрі құнарлы. Одан да бұл алқаптарды мол өнім ала білетін шаруашылықтарға бергеніміз дұрыс. Сондай-ақ егістік алқаптарын әр тараптандыру ісіне қарқын қосу қажет деді өңір жетекшісі. Жүктелген міндет көп, Ербол Сағдиев жұмысқа білек сыбана кірісетінін жеткізді. Я хочу вас заверить, что все задачи я. Сіздің тапсырмаларыңызды орындай отыра, әрбір тұрғынның тұрмыс сапасын арттырып, ауданды дамыту үшін аянбай еңбек етуге уәде беремін. Проблемалар бар, бірақ оларды шешуге болады. Құмар Ақсақалов жаңа әкімге түпкілікті кадр ауыстырумен айналыспауды тапсырды. Сырттан ешкімді тартпай, осы елдің тынысымен таныс азаматтармен жұмыс жасауды жалғастыру қажеттігін алға тартты. Облыс әкімі 2019-да атқарылар шаруа жоспарымен де бөлісті. Алдағы 3 жылға солтүстік Қазақстан облысын дамытудың кешенді жоспары аясында биыл Есіл ауданында 50 баспана тұрғызылады. Ауданішілік жолдарды қалыпқа келтіру үшін 429 миллион теңге бөлінбек. 21 мыңнан астам ауыл тұрғыны таза ауыз сумен қамтылады. Сондай-ақ Есіл ауданында 8 мектеп күрделі жөндеу өтеді. Бұл үшін өңір қазынасынан 244 миллион теңге бөлінбек. Хабарымыздың соңында денсаулық сақтау саласында орын алған жаңалықтарды да айта кетуді жөн санадық. Соңғы кездері әлеуметтік желілерде Береке ықшамауданының тұрғындары мұндағы жалғыз емдеу мекемесін жауып тастағанын айтып, енді олардың тері венерологиялық диспансерге қаралуы тиіс екендігін айтып шу шығарған еді. Істің мән-жайын өңірдің бас дәрігері Тимур Сұлтанғазиев түсіндіріп берді. Қазіргі таңда қаламызда 4 емхана бар. Олардың әрқайсысы шамамен 80 мың адамнан бекітілген. Есесіне ақ халаттыларға түсетін жүктеме ауыр. Осы мәселені шешу үшін өткен жылдан бастап шаһарда отбасылық емдеу орталықтары ашыла бастады. Бүгінде 3-ші және 2-ші емханаға қарасты мұндай 2 нысан жұмыс істеп тұр. Береке ықшамауданындағы теріскейліктердің бір бөлігі біраз уақыт соңға талған мекемеге жүгінген. Бірақ тұрғындар ол жерде ем алу қолайсыз екендігін айтып шағымданған көрінеді. Нәтижесінде 30 мың адам дәрігерге өздері тұратын аумақта қаралатын болды. Қазіргі уақытта Береке ықшамауданында бір отбасылық дәрігерлік емхана орналасқан, бірақ оның көлемі 150 квадрат метрді құрайды. Сондықтан осы біздің өзіміздің осы жылға қойған мақсатымыз бойынша сол Береке ауданында ықшамдау немесе кішірейту жұмыстарын жалғастыру үшін тағы да бір отбасылық емхананы құрастыратын боламыз. Журналистермен кездесу барысында Тимур Сұлтанғазиев қаладағы емдеу мекемелерін біріктіру жайлы айтты. Бас дәрігердің сөзінше, былтыр тері венерологиялық диспансер облыстық ауруханамен қосылған. Осыған іспеттіс биыл да жалғаспақ. Жоспарда онкологиялық, кардиологиялық және перинаталдық орталықтарды ұжымдастыру бар. Бұл жағдайда қолдағы бар ресурстарды максималды түрде тиімді пайдалануға болатын болады. Дәрігерлерді, реаниматологтарды болсын, хирургтарды болсын, қолдағы материал техниканың базасы болсын, соны максималды түрде тиімді қолдануға бағытталған. Тағы басқарма басшысы қызылша дерті жайлы да айтып кетті. Оның сөзінше өңірде 7 баланың аталған ауруға шалдыққаны анықталған. Науқастардың барлығының түрлі себептермен 1 және 6 жастарында екпе алмағандықтары белгілі болып отыр.
Осы аптада салада тағы бір маңызды оқиға орын алды. Облыстық онкологиялық диспансерде жаңа корпус ашылды. Көптен күткен сәулелік диагностика корпусының құрылысы 2017 жылдың 90 айында басталған болатын. Бұл мақсатқа республикалық бюджеттен 313 миллион теңге қаржы бөлініпті. Емде орынның жалпы аумағы 2100 шаршы метрді құрайды. Ғимараттың бірінші қабатында ультрадыбыстық диагностика, рентген жасайтын кабинет және патологоанатомиялық зертхана орналасқан. Барлығы 10-нан астам заманауи құрылғымен жабдықталған екен. Ол үшін 90 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Жалпы жаңа корпустың ашылуы бірқатар мәселелердің шешілуіне септігін тигізеді дейді мамандар. 2018 жылдың аяғында осы жаңа екі этажды корпус жұмысқа енді. Оның бірінші мақсаты хирургиялық корпусына мына емханаға барғанша бұрын даламен жүретін. Сондықтан қазір аурулар, науқастар осы корпустың ішімен жүреді. Сонымен қатар осы жуырда бізге МРТ деген аппарат келеді, сосын тағы компьютерный томограф, симуляционный варианты соны келеді. Соларға біз ыңғайлы орын істеп қойдық. Бұрын ескі корпуста орналасқан жансақтау бөлімшесі де жаңа нысанға көшірілді. Онымен қоса бірқатар заманауи құрылғылармен толықтырылыпты. Енді науқастар бұрынғыдай балон арқылы емес, түтікшемен тыныс алатын болады. Бұл пациенттер үшін әлдеқайда ыңғайлы. Сондай-ақ мұндағы патогистологиялық бөлімшеде 4 заманауи аппаратпен жабдықталған. Оның екеуі итальяндық, қалғаны швейцариялық және жапондық құрылғылар. Пациенттерге диагностика жасауға арналған аппараттардың көмегімен онкологиялық аурудың бар-жоғы қысқа уақыт ішінде анықталады. Бұрын бұл процесс 2 аптаға созылса, қазір қортында небәрі 4-5 күнде дайын болмақ. Северо-Казахстанская область занимает первое место по заболеваемости. Солтүстік Қазақстан облысы онкологиялық аурулардың ішінде сүт безі ісігі бойынша бірінші орында тұр. Бұл республикалық көрсеткішпен салыстырғанда 1.5 есеге көп. Басты себептердің бірі облыстың климаты, демографиялық жағдай мен диагнозды анықтауға жұмсалатын уақытқа байланысты. Ашылып отырған жаңа корпус науқастардың диагнозын тез арада анықтап, бірден емдеу шараларын бастауға мүмкіндік береді. Бұл өз кезегінде пациенттердің басқа жаққа жол жүрмей, уақыттарын үнемдеуге ықпалын тигізеді. Облыстық онкологиялық диспансердегі жаңа корпустың ашылуына орай рентген және ультрадыбыстық диагностика кабинеттеріне қосымша мамандар алынған. Аптаға шолуымыз осындай, әр күндеріңіз берекелі де мерекелі болсын.